Құрметті достар, сіздерді жаңа 2019 жылмен шын жүректен құттықтаймын. Келер жыл сіздің әрбір істеріңіз бен бастамаларыңызға ақ жол ашып, мол табыстар әкелсін. Мерейіңіз үстем, беделіңіз биік, абыройыңыз асқақ болуына тілектеспін. Қасиетті қара шаңырақ, Әл-Фараби атындағы ҚазҰУ ұжымы, сіздерді келе жатқан жаңа жылмен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа 2019 жылда жаңа табыстар мен биік белестерге жетулеріңізге тілектеспін. Келер жыл баршаңыз үшін қуаныш пен шаттыққа толы болғай. Сіздерге зор денсаулық, мол бақыт, қажымас қайрат тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Құрметті Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенттері мен ұлағатты ұстаздары, баршаңызды келе жатқан жаңа 2019 жылмен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа жыл бірлік пен татулықтың, еліміздің қайталамас игі бастамалары мен жетістіктерінің жалқы жылы болғай. Елдігіміз ғұмырлы, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Под бой курантов загадайте свои заветные мечты и в дом свой поскорей впускайте год радости и доброты. Поздравляю всех с 2019 годом. Желаю счастья и здоровья. Құрметті достар, сіздерді жаңа 2019 жылмен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа жылда жағымды жаңалықтар мен телегей табыс мол болсын. Әрбір игі істеріңіз бен жаңа бастамаларыңызға сәттілік серік болып, отбасыларыңызға баянды бақыт пен бақ береке келсін. Мерейіңіз үстем, беделіңіз биік, абыройыңыз асқақ болсын.